Осы ақылды кім үйренеді? Насихатты кім тыңдайды? Біреу болыс, біреу би. Олардың ақыл үйренейін, насихат тыңдайын деген ойы болса, ол орынға сайланып та жүрмес еді. Олар өздері де үздік кісіміз. Өздеріміз біреуге үлгі беріп, ақыл айтарлықпыз деп сайланды. Өздері түзеліп жеткен, енді елді түзерлік ақ қалған. Ол не қылып тыңдасын? Және тыңдайын десе де қол тие ме? Басында өзіндік жұмысы бар. Ұлығымызға жазалы болып қаламыз ба? Елдегі бұзақларымызды бүлдіріп аламыз ба? Немесе халқымызды бүлдіріп аламыз ба? Яки өзіміз шығындап, шығынымызды толтыра алмай қаламыз ба деген ебіне қарай, біреуді жетілтейін деп, біреуді құтылтайын деген бейнетінің бәрі басында қол тимейді. Байлар, олар өздерде бір күн болса да дәулет қонап, дүниенің жарымы басында тұр. Өзінде жоқты малымен сатып алады. Көңілдері көкте, көздері аспанда. Адалдық, адамдық, ақыл, ғылым, білім еш нәрсе малдан қымбат демейді. Мал болса, Құдай тағаланда парала болса болады дейді. Оның діні Құдайы, халқы, жұрты, білімі, ұяты, ары, жақыны, бәрі мал. Сөзді айтып ұқсын. Ұғайын десе де қол тиеме. Ол малды суармақ, тойғызбақ, саудасын жиғызбақ, күзеттірмек, бақтырмақ. Ұры, бөрі, қыс, суық, сұғанақ, солардан сақтанбақ. Солардан сақтарлық кісі таппақ. Оның бәрін жайғастырып, аяғын алып келіп мақтанға орналастырғанша қашан қол тимейді. Ал енді ұры залым, сұм сұрқия, өздері де тыңдамайды. Онша-мұнша қой жүнді қоңыршалары күнінде көре алмай жүр. Аналар анандай болып тұрғанда, білім, ғылым, ақылды не қылсын? Және де, білім, ғылым кедейге керек жоқ таяқ. Бізді не қыласың? Ана сөзді ұғарлықтарға айт дейді. Оның өзгеменен ісі жоқ. Ана алдындағы үшеуіндей болған жанының ойында еш бір қайғысы, мұңы болмаса керек.